Каналыма қош келдіңіздер ханымдар. Шок контент, керемет, ерекше маска көрсетемін. Иә, видеода көргеніміздей пияздан қара дақты кетіретін, әжімге қарсы керемет нәтиже беретін маска дайындаймыз. Бір минусы бір жылап аласыздар, бірақ нәтижесін көргенде міндетті түрде қуанатындарыңызға сенімдімін. Кеттік ендеше, бізге бір орташа осындай пияз қажет болады. Оны ұсақ үккіштен өткізіп аламыз, және де бізге бал қажет болады. Балға аллергия болса, сізде оның орнына қаймақ қоссаңыздар болады. Екеуін жақсылап араластырып, тазартылған бетімізге жағып, әбден жылап аламыз да 15-20 минуттан кейін жуып тастаймыз. Бастапқы кезде ашытады, жылайсыздар, кейін уже үйреніп қалады. Одан кейін жуып тастап, артынан крем жағып қоясыздар. Бұл масканы мен өзімнің инстаграм парақшамда бөліскенмін. Көптеген ханымдардан ұтып келген, бетті жылтыратып тегістейді. Өйткені пияздың құрамында табиғи қышқылдар, күкірт пен сірке қышқылы бар. Ол осы пигментті ағартуға және де коллагеннің түзілуіне жақсы көмектеседі. Бетті ағартып, жұмсартып, тегістеп қояды. Тек сіздерде жасап көру керек. Бірақ бетіңіз қатты, құрғақ, сезімтал болатын болса, масканы жасардан алдын, негізі барлық адам масканы жасардан алдын шынтаққа немесе мойынға жағып аллергияға тест жасап алу керек. Сосын барып қолдану керек. Аптада 1 рет, 2 рет қана жасаймыз. Нәтижесін міндетті түрде көретін боласыздар. Артынан крем жағып қойыңыздар. Және де нәтижесімен менің комментарийіма бөлісіп, каналыма тіркеліп, отзывтарды қалдырсаңыздар болады. Келесі кездескенше.